Армысыздар қазақ жұрты, аса құрметті қазақ жұрты. Бүгін біз капитал туралы қосымша ақпарат алуға тырысамыз. Осымен біз капитал туралы дәрістерімізді тәмамдайтын шығармыз деп үміттенемін. Экономикалық теорияда капиталға беретін екі негізгі анықтама бар. Біріншісі капитал деген құрал жабдықтар, екіншісі капитал деген бір белгілі бір ақша сомасы деп қарастырамыз. Бірақ капитал шаруашылықта пайда табу үшін қолданылатын біз еш уақытта ұмытпауымыз қажет. Енді ұдайы өндіріс өнеркәсіптік капиталды пайдалану негізінде жүреді. Біз осы ұдайы өндірісті былай бір көз қиығымызбен қарастырып көрейік. Өндіріс факторлары нарығында тауар формасын алған өндіріс факторларына ағаш капиталы жұмсалады. Яғни тауар капиталын алу үшін біз ақша капиталын жұмсайды екенбіз. Міне, тауар капиталы алынды. Сөйтіп, осы ақша капиталы өндіргіш капиталға айналады. Бұл капиталдың функциясы өндіріске жағдай жасау деп аталады. Өндіріс процесінде өндіргіш капитал тауарлық капиталға айналады. Ол қайтадан тауарға айналады. Ол үстеме құн өндіру функциясын атқарады. Яғни түсінген боларсыздар, басында ақша капиталы болады. Ол ақша арқылы біз тауар капиталын аламыз. Тауар капиталы бізге белгілі бір өндіріске қатысады, өндіргіш капиталға. Содан кейін бұл өндіріс болғаннан кейін, өндіріс жасалғаннан кейін, мысалы завод, фабрика дейді, одан жаңа бір тауар шығады екен, тауар капиталы. Бұл тауарға үстеме қосымша құн қосылады. Бұл үстеме қосымша құн ол белгілі бір кәсіпкердің қармағына түсетін болып табылады. Бұл сатыда тауар капиталы тағы да жаңадан ақша капиталына айналады екен. Міне, көріп тұрсыздар. Тауар капиталының функциясы үстеме қосымша құнды өткізу немесе сату болып табылады. Капиталдың бір формадан екінші формаға айналатын қозғалысын оның ауыспалы айналымы деп атайды. Формула көрсетіп тұрғандай, қазір қараймыз формуланы. Ол міне капиталдың ауыспалы айналымы пайда жасауды көздейтін болып табылады. Яғни бастапқы жұмсалған капиталды егер біз қолды есепке салатын болсақ, біз үстеме құнды табады екенбіз. Негізі осындай формула экономикалық теория кітаптарында көп кездеседі. Бұл формула керемет бір қиын дүние екен деп біз қорықпауымыз қажет, шошымауымыз қажет. Сондықтан қарапайым ғана нәрсе ақшаның тауарға, тауардың өндіріс арқылы басқа тауарға айналуы, одан басқа ақшаның шығуы. Және ол осы ақша келесі тауарға сөйтіп бұл процесс ары қарай жүре беретін болып табылады. Арасында мынау тауар капиталына үстеме қосымша құн қосылады. Бұл қосымша құнды кәсіпкерлер өзіне пайда етіп алады деген сияқты дүниелер. Енді бас қатыра берсек, бұл өте терең ұғым. Оның ішіне кіре берсек кіре береміз. Жалпы егер кімге қызық болып жатса, ары қарай іздене берсеңіздер болады. Солай, аса құрметті достар, құрдастар, құрбы. Енді осы презентация сізге керек болса, осы сілтемеге бара аласыздар, осынан таба аласыздар. Сіздерге көп рахмет, сау болыңыздар.